Ал енді қымбатты тыңдаушы, біз Ари дәуір жөнді әңгімеге кірсеміз. Ари дәуір деген бір қызық дәуір. Археологиялық әдебиетте бұл дәуірді біз қола дәуір деп атаймыз. Енді археологиялық хронология жасаған уақытында, былай енді жыл бойынша санасақ, біздің ерамызға дейінгі екінші мыңжылдық деп айтамыз. Екінші мыңжылдық қола дәуір деп. Жаңа өткен бір лекцияларымызды біз айттық қой, бейне лекцияларымызда, мына энеолит дәуірі деген дәуір болды. Ол 4-ші, 3-ші мыңжылдықтар деп. Сол энеолит дәуірін мысты тас дәуір деп атайды. Энеолит деген сөз мысты тас деген. Енді келіп тұрып таза мысқа көшкен дәуір, біздің ерамызға дейін екінші мыңжылдық. Мыс пен өзге металдың қоспасы, мысалы қалайыны, яғни қорғасынды қоссаңыз, қола деген зат шығады, қоспа. Ол ана жай мысқа қарағанда мықтырақ болады, қаттырақ болады. Одан қару жасасаңыз да, садақтың оғын жасасаңыз да, ол жарай береді. А егер сіз таза мыстан жасасаңыз, мыс жұмсақ болады. Яғни бізде садақ, оғын, қылыш ештемен жасай алмайсыз. Сондықтан да қоланы жақсы пайдаланған. Қола деген қазіргі қазақ тілінде де бар. Сол көне қола дәуірінен бері келе жатқан сөздің біреуі осы қола сөзі. Мысалы, сіз мына сақ дәуіріне байланысты Тарғытай патша жөніндегі аңызды білесіз. Тарғытай патша. Тарғытай патша адамзаттың ішінде бірінші жаратылған адам екен. Оның әкесі, ана Геродот айтады, Зевс таңыры құдай екен, шешесі өзен құдай екен деп ғажап бір суреттейтін аңыз бар ғой Геродотта. Атақтағы 9 тарих кітабында. Сол Тарғытайдан үш ұл туды дейді, Геродот айтады. Біреуі Липоксай, екіншісі Арпоксай, үшіншісі Қалақсай дейді. Осыны біз дұрыс оқып жүрген жоқпыз. Негізінде алып қызай, арпа қызай, қола қызай. Қола дегені мына сақтардың ішінде, скифтардың ішінде мына кеншілерін айтқан. Арпа деп егіншілерін айтқан. Егіншілер. Ертеде бидай, арпа екеуін арпа деп береді жаңа жерде. Алып дегені батырларын айтқаны, патшаларын айтқаны. Міне сол заманның өзінде қола деген сөз, мына жаңа Геродот заманында, сақ заманында қола деген сөз қолданыста жүр. Қолданыста жүр. Міне қола мәдениеті деп археологтар айтады, бізді мүмкіндік келгенше қолданып отырамыз. Екінші мыңжылдық біздің ерамызға дейінгі қандай Қазақстан жерінде этностар өмір сүрді, қандай мемлекеттер пайда болды деген уақытында көбінесе күмілжіп қаламыз. Күмілжіп қаламыз. Археологиялық жағынан сипаттауын сипаттаймыз. Олардың қоныстары жөнінде айтамыз, олардың қорғандары жөнінде, жерлеу ғұрпы жөнінде. Содан кейін олардың кен өндірісі жөнінде әжептеуір айтуға болады. Археологиялық тұрғыдан, сипаттама тұрғысынан көп нәрсені айтуға болады. Ал енді оларды бағалау тұрғысынан, тәпсірлеу тұрғысынан қандай этностар, этникалық өзі критерийлері бар ма, қандай этнос деген уақытында біз күмілжіп қаламыз. Өйткені дерек аз, дерек аз. Біздің қолымызда екі ғана дерек бар. Үлкен жақсы деректер. Бірақ осы екі деректі мүмкіндігінше дұрыс пайдалану керек деп ойлаймын. Бірінші, бұл қазақ ауыз әдебиетінде сақталған, сосын түрік халықтарының ауыз әдебиетінде сақталған Оғыз қаған жөніндегі жыр. Оғыз қаған жөніндегі жыр бұл ғажап үлкен бір ерте заманда болған үлкен эпикалық циклдардан қалған жұрнақ қана. Бірақ соның өзінде үлкен мағлұмат бар. Екіншісі Авеста. Бұл Ари тайпаларының ескі жырлары. Енді гимн деп айта береді, бәрін ескі эпикалық жырлары. Бұларда ерте заманда үлкен сондай циклды әңгімелер, құдайлар жөнді әңгімелер, барлық осының ішіне кірген. Ана бұның бір сынығы ана гректерде жүр, ана гректердің құдайлар жөніндегі аңыздар осы Авестадан алынады. Сөйтіп көп заман ауыздан ауызға, ұрпақтан ұрпаққа тарап жүріп, бұл біздің жыл санауымыздың басында Сасанит дәуірі деген дәуір бар. Иранда Сасан әулеті билікке келген. Сол Сасанит патшалары осы аңыздарды неге жазып алып қалмаймыз? Ертең ұмытылады. Бір күні мына жыршылар таусылады дағы, бұл аңыздар ұмытылып қалады деп жаңа жырлардың барлығын жазғызып сөйтіп кітап қылып шығарған. Соны Авеста деп атайды. Авеста деп атайды. Осы екі дерек, екеуі де қазақ жеріндегі тарихқа қатысты. Тоғыз қаған жөніндегі жырды жасаушылар бұл түркі тайпалары. Тур дейді оларды. Тур тайпалары дейді. Түркі тайпалары, оғыз тайпалары дейді. Біз протооғыз, яғни ілкі оғыз деген ұғымдарды соңғы кезде қолданып жүр. Бұл протооғыздық тайпалар.
бұлардың хронологиясын есептеу үшін бірсыпыра еңбек жасау керек. Мына біздің алдымыздағы тарихшылар Әбілғазы Баһадүр хан атақты мына түркше жүресін жазған, оның алдында Рашид ад-Дин, бұлар да ойланған. Осы Қара хан дәуірі, Оғыз хан дәуірі деген қандай дәуір деген сияқты мәселелермен бұлар ойланған. Өйткені Рашид ад-Диннің Оғызнама деген арнайы кітабы бар. Кітап ана Жәмиат тарихтан басқа бөлек жазылған Оғызнама деген кітабы бар. Әбілғазы Баһадүрдің Шәжірат Түркман деген сөз кітабы бар. Онда тек қана оғыздар ғана жөнінде айтылады. Ана Шәжірат Түркті бүкіл түрк халықтар болса, ана Шәжірат Түркманда тек қана оғыздардың мәселесі. Яғни олар ойланған болып тұр. Және кітаптарында келген Оғыз хан қаған заманы қай заман деп. Сонда олардың айтатыны былай дейді. Оғыз қағанның әкесі Қарахан деген адам еді дейді. Қарахан патша болып Сырдың бойында ғана қара құм, қызыл құм, борсық құмдарында қыстаушы еді. Кәрсайрам деген қаласы болушы еді. Кәрсайрам деген көне заманның Қараханға дейін пайда болған қала еді. Одан 40 күн айналып шалмаушы еді ол қаланың ішінен адам деп айтады дағы. Ал енді жаз жайлауы мынау ұлы дала, ұлы тау, кіші тау таулары сол маңайларда жаз жайлаушы еді дейді. Қараханның өмір сүрген заманы біздің пайғамбарымызға дейінгі 3400 жылдар еді дейді. Біздің пайғамбарымызға дейінгі 3400 жылдар. Сонда пайғамбарымыз өмір сүрген 600 жылды алып тастасаңыз 2800 жылдар шығады. Біздің жыл санауымызға дейінгі 2800 жылдар. Яғни бұл қола дәуірінің жаңа басталып жатқан дәуірі. Жаңа да басталып жатқан кезеңі. Бұны мына өкінішке қарай біздің археологтар ылғи бір, енді біздің археологтар болғанда енді көбінесе орыс ресей археологтары ғой бізді зерттеген алғашқы бетте, Марғұланға дейін солардың қолында болды монополия. Бұны Петров мәдениеті деп атап кеткен. Петров мәдениеті деп. Бұл қола дәуіріндегі жаңа басталған уақыт. Яғни Қарахан дәуірі деп отырғанымыз сол. Қарахан өркениеті бұл ғажап бір өркениет. Енді Оғыз одан тікелей тумаған болар, енді біраз ұрпақ ауыстырып барып енді Оғыз келген болар. Ал енді шежіреде Оғызды Қараханның баласы деп айта береді. Кейде ана Оғыз әкесімен жауласып Қарахан сонда өлген екен дейді. Негізінен бұл әке мен бала арасындағы жаулық тікелей болмаған. Бұл жерде тарихтың бір сатысынан екінші сатысына өту. Ол оңай болмайды. Қашанда бір сатыдан екіншіге сатып, үлкен бір қозғалыстар болады көшпелілердің ортасында, біреуін бірі қыстырып шығарады, адам енді өлімі андай мындайлар болып тұрады. Соны бұлар енді әкенің балаға қарсы күресі деп ана фольклорға кіргізеді. Бұл негізінде ол дұрыс емес, дұрыс емес. Сонда қарап отырсаңыз, Қарахан дәуірі сол дәуір, бірақ бұны қазақ шежірешілері бертінге дейін Қарахан дәуірін кәдімгідей тарихтың шежіресі есебінде айтып келді. Тіпті мына Қарахан өркениет деген өркениет бар ғой, Орта Азияда Қарахан өркениет тұсында біз исламды қабылдадық. Сол қарлық тайпалар ғой Қарахан өркениетін жасаған. Сол қарлық тайпалары енді мына мемлекетімізді қалай деп атаймыз? Қандай идеологияға негіздейміз? Бізге дейін де болған патшалар болған, солардың қайсысына байлаймыз деген уақытында тарихын сол Қараханға байлаған ғой. Яғни түп негіз мықты болсын, тереңде болсын. Қараханнан тараған ұрпақтың барлығы осы мемлекеттің ішіне кірсін деп, жаңа Қарахан мемлекетін жасаған уақытында осы идеологияны пайдаланған. Біз ана государство Караханитов деп айтып жүрміз ғой, Караханитская цивилизация деп айтып жүрміз. Сонда жаңа жерде Қарахан идеясын алып шыққан. Көрдіңіз бе? Анау заманда енді қарлық дәуірі сол біздің ерамыздың сол 9-10 ғасыр болатын болса, сонда Қарахан біздің ерамызға дейінгі 2800 жылдар, сонда 3000 жылдан артық тарихты алып шығып, сондағы идеологиялық символдарды әкеліп пайдаланған. Көрдіңіз бе? Мына Қазақ хандығы құрылатын уақытта бізді енді мына 300-дің баласы, енді мына 3 облыс қой, енді 3 әкімшілік территориялық облыс құрды. Ішінде жүздеген тайпалар бар. Әрбіреуінің өзінің жеке тарихы бар. Енді осының барлығын бір атаға қалай байлаймыз деген уақытында сонау көне заманнан Алаша ханды әкеліп отыр ғой. Сонда жылқышылық, алғашқы жылқышылық да бірден. Енді міне осылай түрік халықтарының тарихы осы Оғыз ханнан, Қара ханнан басталады. Міне Қара ханитпенен жалғасады. Қазақ хандығымен міне қазіргі күнге келіп отырмыз. Тек қана Қазақ хандығы емес, бүкіл түрік халықтары сол Оғызды, түрік жаңа Қара ханды өзінің ата-бабасы есептейді, санайды.
Егер де мына біздің мына Астана қаламыз Нұрсұлтанда осы Қараханға арналған, Оғызханға арналған ескерткіштер тұрса, бұл өте бір әдемі жарасымды болар еді. Өйткені жаңағы Рашид Дадин, Абылғазы Бахадыр хан Қараханның жайлауы болған еді дейді, Сарыарқаның жері. Ал енді қыс-қыстауы жаңа Түркістан Сарыарқа, Сырдарияның бойы болған. Қазақ хандары да солай өмір сүрді ғой. Әзтәуке ханның қысқы ордасы Түркістан болды, жазғы ордасы мына Күйгенжар болып отыр ғой Астананың жанында. Сонда біз сол заңдылықтармен мыңдаған жылдар өмір сүріп келе жатырмыз деген сөз ғой. Сол қола дәуірінде басталған. Қола дәуірі қазақ тарихымен біте қайнасып кеткен. Кейде біздің археология ғылымы қола дәуірін жеке қарастырады, тек қана археологиялық ескерткіштерге ғана қарап бағамдайды, сипаттайды, қазақ тарихымен бұл жалғасын, байланысын көрсетпейді. Міне аңыз көрсетіп тұр. Көрдіңіз бе? Қарахан Оғызханның аңызы бізге көрсетіп тұр. Енді екінші халық, арийлер. Сол заманда қазақ жерінде үлкен екі этносты, үлкен бір мемлекеттік құрылымды көреміз. Екі үлкен мемлекеттік құрылымды көреміз. Екіншісі арийлер. Ариян Иран деп атайды. Ариян деген сөзіміз, яғни арийлер, жаңа Тұран дегеніміз түркілер болып отыр. Екеуінің ара жігін жасау, табу өте қиын бұлардың. Арияндар батысқа қарай қоныстанған сияқты, Тұрандар шығысқа қарай қоныстанған сияқты. Мына археологиялық әдебиетте мына шығыс Қазақстанның мына шығыс өлкесіндегі тайпаларды олардың археологиялық мәдениетін Фёдоров мәдениеті деп атайды. Фёдоров мәдениеті дейді. Бұл жаңағы тұрандық мәдениеттің негізін салушылар. Кейін бұлар енді Афросияп түркілері дейді, енді басқа да атаулар пайда болды ғой. Бірақ тұрандық мәдениеттің археологиялық жаңағы эквиваленті жаңағы Фёдоров мәдениеті дейміз. Енді келіп тұрып мына арияндық және тұрандық мәдениеттің жапсары, осы екі мәдениеттің жапсары. Осы тура мына қазақ даласымен, орталық Қазақстанмен өтеді. Тура мына қазіргі мына Челябі, Ресейдің Челябі, Арқайым қалалары бар ғой Челябі маңайында. Арқайымнан Түркістанға қарай бір сызық жүргізсеңіз, тура мына Тұран мен Арияның шекарасы шығады. Көрдіңіз бе? Енді егер де мына шеткі ұлыстарын салыстыруға болатын болса, арияндар мен тұрандардың, өйткені жерлеу ғұрыптарында ерекшеліктер болады. Біреуі адам жерлегенде өртейді, күлін ғана жерлейді, біреуі адамды толық қалпында жерлейді деген сияқты. Біреуі тастан кәдімгідей өріп, жаңа адамның жерленген мәйітін тастан өріп, жаңа сыртынан қоршау жасайды. Біреулер жоқ, жармағып. Осындай бір ерекшеліктер болады. Ал енді мына шекаралық тұс, жаңағы айтып отырмын ғой, Арқайымнан бастап Түркістанға дейінгі осы екі мәдениеттің жапсары, яғни Ария мен Тұранның жапсары, бұл жерде мәдениет араласып кеткен. Бұл жерде мынау Тұран, мынау Түрік, мынау Ариян деп айта алмайсыз. Екеуі араласып әбден бір бірімен былай қосылып кеткен. Яғни арий түрік халықтары қола дәуірінде бір бірімен араласа бастаған. Алғашқы бетте мына мыс кен орындары бізде көп болды ғой. Жалпы тек қана мыс емес, бүкіл кәдімгі мына түсті металдың барлығы осы қазақ жерінде сол заманда өндірілген. Қазақтың атақты мына геологы, Қазақ ғылым академиясының негізін салған Қаныш Имантайұлы Сәтбай бұны көне индустриалды кезең деп атайды да, көне индустриалды тарих дейді. Древний индустриальный период истории Казахстана дейді. Жаңағы біздің ерамызға дейінгі екінші мыңжылдықты, жаңағы қола дәуірін. Өйткені бүкіл Қазақстандағы кен орындарының барлығы сол заманда игеріле бастаған. Әрине олар мына қазіргі замандағы да әлгі 1-2 километр төменге түсіп шахта қазған жоқ, бірақ жердің бетіне жақын кен орындарының барлығын пайдаланды. Осы мына өзім қай жерде экспедицияда боламын, сол жерден мен сол қола дәуіріндегі болған өндірістің бір іздерін тауып аламын. Жезғанда да бар ол із толып жатқаны. Жезғанның атануының өзі сол заманға барады жаңа жерде. Жезғанға алғашқы сауда керуендер сол заманда келген. Анау Гректен, Үндістаннан, Ираннан, басқа жақтар, Қытайдан жаңа жерде қоланы, мысты, алтынды, күмісті сатып алу үшін сол заманда келген. Біздің ерамызға дейін екінші мыңжылдықта. Сол сияқты мына Қарқаралы, Баянауыл әлі күнге дейін сол қола дәуірінде қазылған, сол қола дәуірінде пайдаланылған шахталар әлі күнге дейін жатыр кәдімгідей. Алтын алғанын көресің. Алтынды мынандай ақ қиыршықтардан алады екен ғой,
ана кварцит дейміз ғой, кварцит. Соның арасында мындай бір тамыр болады екен, алтын тамырлар. Соның алған іздеріне дейін көрініп тұрады да, қалай алғандарына дейін. Кәдімгі жердің бетінде. Енді әлі күнге оларды пайдалануға болар еді, бірақ алтын көп шықпаған. Көрініп тұр, бірақ алтынды алғаны, заттары да көрініп тұрады. Менің әкем мына жерде Жолымбет кенішін ашқан. 30-шы жылдар аштықтан кейін жаңа жерде алтын өндіретін кеніш. Соны мық дәуіріндегі шахтының ізіне қарап аштық дейді. Сол замандағы мық дәуірі деп атайды. Біздің үлкен қарияларымыз ол дәуірді мық дәуірі дейді. Мық деген сөз мына мықты сөзінің түбірі. Мық деген сөз негізі бар, мықты. Енді аса бір биік емес, бірақ мығым дүниелерге қолданылады да. Мысалы мық жусан дейді. Мық жусан, мына жерге жабысып өсетін жусан. Ол қурай жусан деген болады, биік-биік қурай өсетін. Мық жусан деген жерге жабысып өсетін. Жаңағы жусанды айтады, мықты болады. Мық шеге дейді. Мына етікшілер қолданады. Мына қысқа шегелерді, ана етіктің табанын бекіту үшін. Кейде мына саптам етіктерге ағаштан жасайды ғой табанды. Соны бекіткенде жаңағы мық шегелерді пайдаланып, мық шегелермен қадап отырады. Мық деген халық сол қола дәуірінің халқы. Расында да мен археологиялық қазбаларда көп болды қола дәуірінің. Адамдар аса биік болмайды. Жаңағы жерде 1-50, 1-60, бірақ енді мықты болады. Кейде ана қазба жұмыстары кезінде енді ана жер қатып қалады. Енді бірнеше мың жыл жатқан жерлер ғой, енді қазып жатасың, ана сүйменді пайдаланасың, ана ломды пайдаланасың. Кейде ана қазып жатып қатыны ана басына тиіп кетеді жаңа жерде ана. Соған шыдайды. Бастың мықтылығы. Бастары дөңгелек бас, ана болады, европейлік тектес, бірақ бастары дөңгелек болады. Мен ойлаймын, кәдімгі қазіргі қазақ антропологиясы сол бастарға барады, қола дәуіріндегі бастарға барады. Бірақ енді ол антропологиядан бізге бүгінгі күні бір 30%-дай ғана қалған. Жаңағы сол антропологиялық кескіннен біз кішкене монғолоидтық ақырындап мына шығыстан халықтардың келуіне байланысты бізде монғолоидтық кескін күшейе берген. Бірақ ана 30%-ымыз, біздің қазақтың 30%-ы сол ана арийлердің көне турлардың жаңа жерде сүйек ерекшеліктеріне барып тіреледі. Біздің тіліміздегі қолданып жүрген сөзіміздің де 30%-дайы арийлік сол көне нұсқаға барады, қалған 70%-дайы түркі-моңғолдық нұсқаға барады. Көрдіңіз бе? Жаңағы мына шекаралас аймақ деп отырмыз ғой, жаңа жерде тура орталық Қазақстан арқылы өтеді. Мына осы жерде араласып кеткен халықтар кейін қалды. Бірақ негізінен арийлерді турлар ығыстырды. Бұны енді мына Авеста кітабы турлардың ығыстыруын мына дінге қарсылығынан деп суреттейді, түсіндіреді. Біз Зәрдүштін қабылдап едік. Біз Зәрдүшті пайғамбар деп есептеп едік. Соны түріктер мойындамай қойды дейді. Сөйтіп бізге соғыс ашты, содан біздің халқымыз сондай жөңкіліп, амал жоқ көшті деп айтады да жаңағы дінге байланысты. А шын мәнінде мына метал кен орындары үшін болған күрес. Адам көбейді, адам саны көбейді, кен орындары үшін талас көбейді. Жаңа жерде енді бүгінгі күнге дейін кен орындары деген адамның көзінің сүйелі ғой. Осы Қазақстанда кім жоқ қазір осы кен орындары үшін келіп жатқан? Алтын, мыс үшін келіп жатқан, мұнай үшін келіп жатқан, бүкіл әлемдік компаниялардың бәрі Қазақстанда жүр. Сол кезде де сондай күрес болған. Ақыр түбінде турлар арийлерді ығыстырып шығады. Бірақ енді араласқан қалды жаңа жерде. Араласқан қалды. Арийлер бірнеше бағытқа қарай кетті. Арияндар шығыс Түркістанға кетті, Үндістанға кетті, үнді арийлер Иранға кетті. Иран деген сөздің өзі ариан деген сөз. Арийлердің мекені. Арийлер барда ғана көне парсы халықтарын бағындырып, ариян атанды. Бір бөлігі батысқа кетті. Батыста бұл Еуропа халықтарының негізін салды. Мына арийлік идеология мына 20-шы ғасырға дейін батыста мықты болды. Тіпті бұны кешегі күні 20-шы ғасырдың ортасында Гитлер де пайдаланды жаңағы арийлік идеяларды. Арий халқы, біз таза арийлерміз деген ұғымды неміс идеологиясының негізі қылып пайдаланды. Тіпті одан да қызық неше түрлі экспедициялар жіберді арийлерді іздеткізіп жаңағы немістер. Одан кейін арийлердің бағатын малы мынау өгіз болған екен,
тік мүйізді, үлкен шаңырақтай мүйізді өгіз болған екен. Сосын тарпаң болған екен, тур, ана өгізді тур деп атайды. Тарпаң деп жылдабай жылғы. Осыларды қайтадан қалпына кетіреміз деп, кері селекция жүргізді немістің биолог ғалымдары. Міне істеп, арийлердің көші қонуы осындай бағыттарда жүрді. Бірақ енді арийлік мәдениет осы жерде қалды, турлық мәдениетпен араласты. Енді Афрасиаптың кітаптарын оқып отырсаң, Рүстем Дастандағын Афрасиап бөлімдерін қарап отырсаң, Афрасиаптың өзінің әңгімелерін қарап отырсаң, яғни Жүсіп Баласығұнның Афрасиап жөнінде жазғандарын қарап отырсаң, ғажап дүниелерге шығасың. Афрасиап деген жаңа қараханның аты, мына парша аты, арианша аты. Афро қара деген Сияп деген қара деген мағынаны білдіреді. Афросияп қара-қара дегенді білдіреді жаңа жерде. Міне сол заманнан қалған қызықты әңгімелерді қарап отырсаң, жаңа не бір араластықты көреміз. Екі жақтан сияуштың әңгімелері жаңа жерде қызық, арилік, түркілік осындай бір қызықты дүниелерді көреміз. Жалпы бұл дәуірді енді археологиялық жағынан жақсы зерттелді деп айтуға болады. Ал енді мына филологиялық тұрғыдан, тарихи жаңа жерде ауызша дәстүр тұрғысынан әлі де зерттеуді талап етеді. Біз енді бұл әңгімемізде бірсыпыра жаңағы деректерді келтірдік. Әрине қысқа әңгімеде барлығын айтып өту мүмкін емес. Болашақта арий, тур дәуіріне, әсіресе қияндар тарихына біз бір орын айналып келеміз ғой деп ойлаймын.